Сәлеметсіздер ме? Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Абай аудандағы АК-159-5 түзету мекемесінде жазасын өтейтін қауіпті қылмыскерлер бүгін туған туыстармен қауышты. Қаламыздағы ұстаздардың 50% жоғары санатты педагог мамандар болғанмен, ұлттық бірыңғай тестілеуде түлектер үшін бұл көрсеткіштің көмегі шамалы болып тұр. Қаламызда қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша салынып жатқан кейбір үйлердің сапасы көңіл толарлықта емес. Ірі көлемдегі қаражат бопсалаған үшін 10 жылға сотталған кедендік бақылау комитетінің бұрынғы төрағасы Серік Баймағанбетов соққыға жығылды деген ақпарат жалған дейді прокурорлар. Айтуларынша Қарағандыдағы 159-6 түзету мекемесінің қызметкерлері экс-басшыны ұрып соққанынан миы шайқалғаны шындыққа жанаспайды екен. Дегенмен Серік Баймағанбетовтың өзі түрме қызметкерлерінен қысым көргенін айтып отыр. Бірақ сот медициналық сараптамасының қорытындысы сотталушының денесінен ешқандай жарақат анықтамапты. Тергеу жұмыс мен айналысып жатқан прокуратура өкілдерінің айтуынша әлі ешкімге айып тағылмаған. Кедендік бақылау комитетінің бұрынғы басшысы Серік Баймағанбетов былтырғы жылдың қаңтарында қызметтік мүмкіндігін асыра пайдаланып, аса ірі көлемде пара алған үшін 10 жылға бас бостандығынан айырылған еді. Ол кісінің айтуы бойынша сондай қысым көрсетілді деп айтып отыр. Оны тергеу барысында қазір анықтау үшін тергеу амалдары жүргізілуде. Тергеу аяқталғанда қорытындысын жариялаймыз. Абай аудандағы АК-159-5 түзету мекемесінде жазасын өтейтін қауіпті қылмыскерлер бүгін туған туыстармен қауышты. Өңіріміздегі қылмыстық атқару басқармасы өткізген ашық есі күнінде қылмыскерлердің туысқандары темір тордың ар жағындағы жақындарымен жүздесіп олардың тұрмыс тіршілігімен танысты. Бүгінгі таңда түзету мекемесінде 744 қылмыскер жасаған қылмыстарының жазасын атқаруда. АК-159-5 түзету мекемесінде жазасын өтеушілер 11 жасаққа бөлінген. Әр жасақта арнайы жатын бөлме, киім жуатын орын, жалпыға лайықталған 200 орындық асхана, монша бар. Түрмедегілердің жақындармен кездесуге де 11 бөлме арналған. Мекеме ішіндегі бөлмелердің бәріне күрделі жөндеу жүргізілген. Сондай-ақ дәрігерлік бөлім қажетті медициналық құрылғылармен жабдықталған. Вот у нас мы пока с ремонтом все сделали. Где же делается у нас ЭКГ? Вот это аппарат. У нас тоже идет, тоже это расставлено все. Аппарат 12-кабельный ЭКГ у нас. Ашық есік күні жазасын өтеушілердің туысқандары олардың жағдайын өз көздерімен көру үшін белгіленген. Кейде түрмедегілер түрлі шағымдар айтып арызданып жатады. Бұл шара сондай келеңсіздіктер орын алмас үшін үш жақты келісіммен ашық заңды түрде жасалған жағдай. Мұнда мектеп бітірмегендер оқытылады. Топар кәсіптік білім беру колледжінде бірнеше мамандықтарды игерумен қатар қолөнер шеберлігіне үйренеді. Бүгінде колледжда шамамен 25 адам оқып шықты. Онда дәнекерлеуші, фрезеруші, сантехник, аспаздар әртүрлі мамандықты игерді. Бізде айналамыздағы жұмыстардың бәрін өзіміз оқытқан жазасын өтеушілер шеберлер істейді. Түрме ішінде 4 таксофон бар. Айыпкерлер жақындарымен белгіленген мерзімде сөйлесіп, хат жазып салады. Сонымен қатар олардың тәртібіне қарай сыйлықтар тапсырылып, ал жақсы жағынан көрінген жасақтарға тұрмыстық техникалар беріледі. Түзету мекемесінде 4 психолог қызмет атқарады. Олар түрмедегілерді бостандыққа шыққан соң қалай жүріп тұру қажеттігін шынайы өмірге үйретеді. Құрылыс жұмыстарында зауытта жұмыс істеп ақша тауып, үйіне көмектесетіндер де бар екен. Соның бірі ұрлықпен екінші рет сотталған Виктор Ларин. Жаза баспайтын адам жоқ. Дегенмен түзелуге ұмтыламыз дейді айыпкер. Какая бы клетка ни была, хоть золотая, алтыннан тор болса да, бостандықтың аты бостандық. Еркіндікте жүргенде өзіңді жақсы ұстауға тырысасың. Әрине, тағдыр айдап қайта келіп жатқандар да жеткілікті. Мұнда біз білім алып, керекті кәсіп үйренуге тырысамыз. Түрмеден шыққанда қалыпты өмір сүру үшін зауытта кірпіш құямыз. 23 мың теңге айлығымның жартысын шешеме, отбасыма жіберемін. Менің ойымша, мұнда кейбірінің үйінде жоқ тиісті жағдай жасалған. Әрине, баламның жақсы тұрмысы қуантады. Өзім Асафкаровкадан келдім. Ұлым мерзімін аяқтап сыртқа шығады деп сенемін. Соңғы рет 2 жыл бұрын болғанмын. Жиі келуге жағдай бола бермейді. Жалпы қазына қаржысынан жылда бұл түзету мекемесіне 5 миллион теңге бөлінеді. Ешкімнің басына мұнда келуі тілемесек те, адасқанның айып жоқ, қайтып үйерін тауып жатса дейді қылмыстық атқару мекемесінің басшылары. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы.
Халықты жанар жағармайдың құны көтерілмейді деп сабырға шақырған энергетика министрінің бірінші орынбасары Ұзақбай Қарабалин енді өкініп, халыққа жанашыған кейіп танытып отыр. Вице-министр бұдан былай дизель отыны бағасына қатысты болжам айтып, уәде бермеуді ұйғарды. Еске сала кетсек, осыдан 4 күн бұрын айналдырған 2-3 сағаттың ішінде еліміздің бар өңірінде жанар жағармайдың бағасы бірден 15%-ға шарықтаған еді. Жанармай бекеттеріндегі қазіргі бағалардың айырмашылығы бұрынғылармен салыстырғанда жер мен көктей. Бір ғана үлкен сұранысқа ие АИ-92 маркалы бензиннің өзі 115-ден 128 теңгеге шарықтаған болады. Еліміздің барлық аймақтарында жанармайдың қымбаттауы халықты әлден қыспаққа алып жатыр. Тұрғындардың көбі бұл биліктің халықты ашықтан ашық тонауы дейді. Жанармай бағасын көтергенімен жалақын әлі көтерген жоқ. Жақында бәріміз осы жерге жиналып наразылық білдіретін боламыз. Жанармай бағасы өте қымбат. Үкіметтегілер инфляция кезіндегідей бұл жолда тұрғындарды жанар жағармайдың бағасы тамыздың соңына дейін тұрады деп сендірген етіпті бағалардың шарықтап кетпеу үшін атан түйенің жүгін арқаладық деп ентіккен. Бірақ тамыздың 21 күні Қазмұнайгаз акционерлік қоғамының топ менеджерлері жанармай бағасын 10-15%-ға көтеретіндерін айтып еді. Ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев сәйкес бұйрыққа қол қоя салды. Сөйтіп АИ-92-93 жанармайларының бағасы 115-ден 128 теңгеге жоғарылады. Осылайша бұған дейін баға өзгермейді деген вице-министр бағаны ұстап тұру мүмкін болмаған айтып ағынан жарылды. Енді бұдан былай ол дизель отыны бағасына қатысты болжам айтпауды және уәде бермеуді ұйғарды. Мен бұған дейін баға өзгермейді деп айтқанмын. Баға өспейді деп үміттенгенімді мойындаймын. Бірақ өкінішке қарай бізге бағаны ұстап тұру мүмкін болмады. Мұнай мен мұнай өнімдері бағасына қатысты болжам жасаудың мүлдем жақсылыққа апармайтын іс екеніне көзім жетті. Қарабалин Астанада өткен жиында АИ-92 жанармайының шынымен де тапшы екенін мәлімдеді. Қалай болғанда да сарапшылар елімізде жанармай бағасының тағы да шарықтау мүмкін екенін болжады. Өйткені Қазақстан сырттан тасымалданатын жанармайға тәуелді. Мейрамгүл Салқынбаева, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан ажырамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галдек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қаламыздағы қатерлі ісікке қарсы препарат арглобинді шығаратын бірегей кәсіпорынға алғаш рет бас сұқты. Фитохимия халықаралық ғылыми өндірістік холдингінің жұмысымен танысқан ол, халықтың 50%-ын отандық дәрімен қамтамасыз ету бойынша елбасының тапсырмасын орындау керектігін ескертті. Әсіресе шығарылатын дәрі-дәрмектің әлемдік стандартқа сай болуы басты назарда ұсталуы керек екен. Жылына 155 миллион ампула және дәрі-дәрмек шығаратын кәсіпорында сапа бірінші орынға шығуы тиіс. Денсаулық сақтау министрлігінің арнайы мәліметтері бойынша Қазақстан Республикасының фармацевтикалық нарығында жалған дәрілік дәрмектің бар екендігі анықталды. Мұның алдын алу үшін отандық шөптен жасалған дәрілердің сапасын арттыру мақсатында іске қосылған холдингтің жұмысымен танысып қайтқан облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жергілікті билік тарапынан қолдау көрсетілетінін айтты. Бұған әгі тропикалық, субтропикалық бүкіл нелер әкелмейді, фондыларын жүре жасалмайды.
Соған байланысты бұған өткен жұмыс жасалды. Ғылыми өндірісте 165 жұмысшы қызмет атқарады. Оның 17-сі химия ғылым докторларының кандидаттары. Холдинг шипалы ем шөптері көктем айының басынан отырғызып, жаз маусымда олардың гүлдерін екі рет жинап өңдеуден өткізеді екен. Оларды жақсылап құрғатқан соң, дәрі-дәрмек өндіріске жөнеледі. Біз календула жинап отырмыз. Шикізат ретінде қор. Біз оны дайындаймыз, мысалы стеллажға кептіріп, оны ағартай фиточайға дейді. Оны арғарта химиялық түрлендіру өтіне химиктар жасайды. Сындар. Бұл шөпті не үшін қолданады? Қандай ауруға? Яғни ол нешет ауруларын бізге дайындау сырын. Мысалы, әр түрі, мысалы, ромашка дейді шекілі заттар бізге дайындау әкелу. Біздің мақсатымыз сол. Бүгін таңда ботаникалық бағының базасында кипешөп қоры құрылды. Онда енді ботаника және биотехнология зертханасы жұмыс істейтін болады. Сонымен қатар, арнайы жылыжай құрылысы бойынша дайындық жұмыстары жүргізілуде. Бұл елдегі бірегей жоба болғандықтан, оған республика бюджетінен қомақты қаржы бөлінген. Біздің халықаралық ғылыми өндірістік фитохимия холдингісіндегі зертханаларда жасалынып шығарылған 72 түрі бірегей отандық дәрілерді біз осы күні өндіріске енгізіп атырмыз. Соның жаңа жасалынып атқан жұмысты біз облыс әкімі Нұрмұхамед Қанапияұлы Әбдібековке баяндап, ол кісіден үлкен жаңа қолдау алып отырмыз. Ғылыми өндірісте ағаштар мен бұтақтардың 1000-нан астам түрі зерттелген. Келелі өсімдіктердің 494 түрінен коллекция жиналды. Қазіргі таңда өндіріс қорында өсімдіктің 256 түрінен алынған 30 мың кепе шөп жапырақтары жиналған екен. Айман Сағатай, Айдын Жаққан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы ұстаздардың 50% жоғарғы санатты педагог мамандар болғанымен, ұлттық бірыңғай тестілеуде түлектер үшін бұл көрсеткіштің көмегі шамалы болып тұр. Білім беру қызметіне миллиондаған қаржы жұмсалғанымен орташа нәтижеде өсім жоқ. Бала саны артқаны қуантса, балабақша жетіспеушілігі жұртты титықтатып жатыр. Бұл жөнде білім берудің инновациялық стратегиясы мемлекеттің, қоғамның және жеке тұлғалардың тұрақты дамуының факторы деген ортақ тақырыппен өткен биылғы тамыз кеңесінде баса айтылды. Дәстүрлі тамыздық мәжілісіне барша қалалық мектеп балабақша оқытушылары жиналды. Қалалық білім беру басқармасы жас мамандарға әлеуметтік көмек көрсетуге үнемі басымдық беріп келеді. 2013-2014 жылы оқу жылдарында 10 000-нан аса оқушы республикалық облыстық сайыстарға қатысып, пәнаралық жарыстардың жеңімпазы атанған. Сонымен қатар өнер саласында да жеткен жетістіктер баршылық. Алайда қалалық білім басшысының айтуынша, ұлттық бірыңғай тестілеу көрсеткіші жақсы нәтиже бермеген. Жекелеген оқу орындарының көрсеткіші тіпті төмен деңгейде көрінеді. Бүгінгі заманның мұғалімі жаңа заманның педагогы. Ол қандай болуы керек? Ол өзі нені оқып білуі керек және балаларды қалай оқытуы керек? Басты мақсат ұстаздардың біліктілігін арттырумен қатар оқушылардың білім сапасын көтеру. Ұлттық бірыңғай тестілеудің көрсеткіші облыс бойынша төмен нәтиже беруде. Жекелеген оқу орындарының білім сапасын арттыру бүгінгі күннің талабы болып отыр. Қаламызда мектеп жасына дейінгі балалар мекемелерінде бүлдіршіндер тәрбиелеу мәселесінде орын алған келеңсіздіктерде жетерлік. Балабақша орындарының аздығы мен тығыздығы, сонымен қатар тізімде тұрған бүлдіршіндердің басым бөлігінің уақыты келе мектеп жасына келіп қоюда балалардың саналарын жетілдіруге кедергі келтірмек. Ұстаздардың дәстүрлі тамыз конференциясында қала әкімі сөз сөйлеп, қалалық білім беру жүйесі мамандарының алдында тұрған келелі мәселелер мен шешімін күткен міндеттерге тоқталды. Өткен жылы мұғалімдер үшін 35 миллион теңге жұмсалса, биылғы жылдың 7 айында 65 миллион теңге жұмсалды. Дегенмен ұстаздардың біліктілік санаттарын арттырып қана қоймай, мектеп түлектерінде көрсеткішін көтеру міндет. Аз қамтамасыз етілген отбасылардан шыққан балалар тегін тамақтандыру мәселесі де басты жұмыс. Қала әкімі білім беру жүйесінде орын алған кейбір істерді ғылыми тұрғыда талдап, алдын алудың нақты шаралары туралы ой бөлісті. Қалалық білім бөлімінің есебі бойынша орта мектепті бітірген оқушылардың 66% мамандық алуды жөн көрсе, 5% жоғары оқу орнын оқудың қажеті жоқ деп санайтын көрінеді. Жаңа оқу жылына қарсы өткізіліп тұратын тамыздық мәжілісте қалалық білім басшысы ұстаздар қауымына алда атқарылар еңбектеріне толағай табыстар тіледі. Білім ұйымдарының басшылары мен педагогтардың тәжірибесі мен кәсіптік шеберлігі мемлекет дамуының басты бағыты, Қазақстанның жас ұрпағын тәрбиелеуге табысты жүргізу кепілі болатынына сенімім мол. Бала жанының бағбаны атанған ұстаздарға, бала тәрбиесіне ерекше көңіл бөлетін ата-аналарға алдағы оқу жылы толағай табыс, әр істе сәттілік, зор денсаулық, береке бірлік тілеймін. Назарларыңызға рахмет.
Тамыз кеңесінде қатысушылар алдағы жаңа оқу жылында күн тәртібінде белгіленген білім берудің жаңа инновациялық стратегиясына сай жұмыс атқаруға құлшыныс білдірді. Қалалық білім беру саласының материалдық техникалық базасын жетілдіру мәселесі де толықтай шешім табатын болды. Мақсат Бесенаев, Төлеген Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының дәрігерлері өз біліктіліктерін арттыру үшін емтихан тапсыруға кірісті. Енді ақ халатты абзал жандар қыркүйектің 4-іне дейін бар білгендерін арнайы комиссия алдында көрсетіп, білімі мен тәжірибе деңгейін растаулары тиіс. Сыннан сүрінбей өткен дәрігерлердің жалақысы көтеріледі. Қарағанды облысының 148 дәрігері біліктіліктерін арттыру мақсатында тәжірибелік дағдылар бойынша емтихандар тапсыру үстінде. Айта кету керек, ақ халатты абзал жандар бұл сынақтардан өз еріктерімен өтіп жатыр. Сынақтың бірінші күні 29 дәрігер тәуекелге бел буғанымен біреуі қобалжығаны үшін біліктілігін тексеруден бас тартты. Сегодня на базе медицинского университета. Бүгін медициналық университеттің ғимаратында бірінші рет Қазақстан бойынша, соның ішінде Қарағанды өңірінің дәрігерлерін аттестациялау өткізіліп жатыр. Біз олардың аса қауіпті жағдайларда қандай көмек көрсететінін тексереміз. Дәрігерлерді аттестациялау екі кезеңнен тұрады. Олар бірінші тест тапсырып, екінші кезеңде тәжірибе жүзінде бақтарын сынамақ. Мұның өзі 4 кезеңнен құралған. Осының бәріне сүрінбей өткендер ғана арнайы сертификатқа қол жеткізеді. Практикалық дағдыларды анықтауға 4 этап кіреді, бірінші 4 станция кіреді, бірінші станция ол базалық жүрек өкпелік реанимация, екінші жедел коронарлық синдром кезінде көмек көрсету, үшінші коникотомия және төртінші біріншілік хирургиялық жараны обработка жасау. Аттестациялаудан өткен дәрігерлердің біліктілігімен қоса жалақысы да көбейеді. Ал келесі жылы медбикелердің біліктілігін тексеру жоспарланып отыр. Талғат Қалиұлы, Олжас Қаббасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша салынып жатқан кейбір үйлердің сапасы көңіл толарлықтай емес. Халық қалаулылары арнайы рейд шарасын ұйымдастырып, осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстармен танысып, құрылыс алаңдарында болды. Құрылыс басындағылар депутаттарға атқарылған істерді көрсетіп, алдағы жоспарлармен бөлісті. Сапа мен мерзім мәселесіне баса назар аудару керек деген тексерушілер өздері байқаған кемшіліктерге де ескертпелер жасап өтті. Халық қалаулылары алғаш бес оба деп елді дүр сілкіндіріп, кейін шапағатқа айналған құрылыс орнына бас сұқты. Мұнда 10 қабатты 4 блокты үйде болашақта 160 отбасы қоныстанады деп жоспарланған. Құрылысты жағанға жар салып бастаған отан фирмасының жұмысынан жік шыққан соң оның орнын басқа мердігер басқан. Оған бюджеттен 1 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініпті. Ғимараттың 70% аяқталып, тек есік терезе салып, құбырлар орнату қалған. Идет, то есть через нашу зимовую типа трассу трубы с той стороны заходят, и они идут через дом. То есть у нас выхода есть на тепло. Ал Шахтер даңғылында 100 пәтерлік екі блоктың кірпіші қаланып, қабырғалары салынған. Бұл үйлер кезекте тұрған әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға берілетін көрінеді. Мердігер қазан айына дейін құрылыс толығымен аяқталып, тұрғындарға кілт табысталады деп сендіріп отыр. Мұнда бір және екі бөлмелі пәтерлер. Депутаттар бөлмелердің тым тарлығына назар аударды. Оның үстіне жылу құбырлары еденнің астында қалғанда көңілдеріне қонған жоқ. Себебі болашақта ақау болса, еденді қайта қопарудың артық шығынға ұшыратуы мүмкін. Здесь тут одна и двухкомнатная. Получается, в подъезде идет 4 квартиры, 2 однокомнатные, 2 двухкомнатные. Ал жуырда 217 отбасын баспанамен қамтамасыз ететін көпқабатты мұнай үйге қазынадан 1,5 миллиард теңге қаражат бөлінген. Ал мердігердің қалтасынан 3 миллиард теңгеден астам қаржы шығыпты. Арнайы лифтісі мен қосымша сатылары да бар. Еденде линолеум, қабырғада кафель. Сізде Сашка болады. Сашка. Не подобно ли линолеум? Вы просто ее под стяжку ложите? Да. Она закрывается. А если хочется? Нет, не бывает. Бывает. Айта кетейік, жуырда қалалық мәслихат депутаттарының 40-шы сессиясы өтеді. Онда дәл осы мемлекеттік бағдарлама шеңберінде салынып жатқан тұрғын үйлердің мәселесі көтеріледі. Халық қалаулылары алдын ала құрылыс орындарында болып, бюджеттен бөлінген қаржының қалай игеріліп жатқанын тексеруі сондықтан екен. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында Қарағанды облыстық әділет департаменті еліміздің Конституция күні қарсаңында әділет кеңес береді деген атпен акция өткізді. Шара бойынша аймақ тұрғындары өздерінің заңды құқықтарын мамандардан сұрастырып, әртүрлі мәселелердің шешілу жолдарын қарастырды. Қарағанды облыстық Нұр Отан партиясы филиалының кеңсесінде алуан жағдай мен мекемелердің тауалдырығын тоздырып жүргендер әділет мамандардан кеңес алып, түйінді түйткілдердің жолын іздеді. Келушілердің көпшілігі баспана мәселесі мен балаларын мектепке балабақшаға орналастыра алмағандар дейді департамент қызметкерлері.
Адлет департаменты кеңес берет деген шара ұйымдастырылып отыр. Бүгінгі шарада көбінесе азаматтардың жағынан түсетін сұрақтар бұл үй мәселесі, және де балаларды мектепке орналастыру, балабақшасына орналастыру сұрақтар түсіп жатыр. Елмира Мұқашева мен әкесі Тілеуберген Әбдіуақасов жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша үйдің кезегінде тұрған заңгерлер оларға қандай мекемеде қандай мамандарға жүгіну қажеттігін түсіндіріп, тегін заңдық тұрғыда көмек беруге келісті. Баламның үйін басында Ермекова көшесінде үйден береміз деген. А ол вопрос шешілген жоқ. Жаңа жыққа бар дейді. Содан шешіледі деп, соған барып заявление береміз. Сонымен қатар балабақша мен мектепке балаларын орналастыруға байланысты келген жандар да өз мәселесін шешім тауып, қуанышпен тарасты. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қараған телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде жүздескенше аман болыңыздар.